Сәлеметсіз бе? Жалпы көршілеріміз қалай? Құдайға, ата-жұрттарға, аға-бике, сіңілдерімізге, бауырларымызға рахмет көп-көп. Мен Гүлнұр Сұлтанқызы, Қытай Халық Республикасы Чаушек аймағы, Сауан ауданы, Сыдауқоз, Бафынды қыстағының тұрғынымын, тұрғыны болатынмын. 2011 жылы 8 айда Қытай Халық Республикасынан Қазақстанға келіп азаматтығын алып, қазіргі кезде толық Қазақстанның азаматымын. Мен бұл жерге келудегі себебім екі түрлі. Бірінші, Қытайда қалып қойған бауырым Райымбек Сұлтанұлы қатынас шырғалаңынан қайтыс болды. Заң бойынша оқуымды қорғап, бауырымды жоқтап, заңды түрде арызымды бермекшімін. Қытай Халық Республикасында қалған бауырым 1983 жыл 9 айдың 7-сі күні туылған. 2020 жыл 9 айдың 24-ті күні Сауан ауданында шырғалаңынан қайтыс болды. Бауырымның атынан дерек тудырған адамға арыз жағын беремін, арыз беремін яғни. Арыз беруге келген мен және сіңілім, бауырым ана жерде үшеуміз келіп отырмыз. Тек бір мен келіп отырған жоқпын. Үшеуміз арызымызды бір мен айтып отырмын десем де болады. Бауырымның қазіргі кезде Сындар есімді бір қызы бар, бірақ әйел болған, ол қазір тұрмыстанып кетті. Бір қызы бар енді. Жалпы жағдайы. Кімдер тарапынан болған? Авария кімдер тарапынан болған? Трактормен соғылған, трактерге соғылған. Енді соны біз біле алмай отырмыз ғой. Біз әзір бір кездерде анадай карантин болды, ана жаңағы әйелден сұрап едім, ол біреуге тиіп кеткен. Одан кейін сұрасам, мен басып алып деп отырсың ба анау мынау деп жақсы айтпай отыр да. Иә, айтпай отыр да, сол үшін сол бауырыма арызданып келіп отырмын. Яғни соққан адамды арызымды бермекшімін. Жақсы, рахмет. Иә, одан кейін екінші. Сол бауырым жаңағы жерді едершілік қылып отыр ғой. Енді едершілік қылып бір семьяны жер, яғни 42 мол жер мақта егістігіне берілген жер болатын суармалы. Оны бауырымыз едершілік қылып отырғандығы себепті біз оны ешқандай қозамағанбыз. Енді қазіргі жағдайда бауырмандай болғаннан кейін ол бізге тиесілі ғой. Сол жеріме арызданамын. Соны толық отбасымызға қайтарса, ақысын яғни 42 мол жер, яғни 3 гектар жер суармалы. Осы арышағым осы екі түрлі. Жер кімнің қолында қазір? Қазір енді ол ешкімнің қолында емес. Сол жерде тұр. Кім пайдаланып отыр оны? Кезінде бауырым пайдаланған. Ана арендаға берді ма? Қазіргі кезде жоқ. Біз енді ана жаңағы соққан адамда белгісіз. Қозғалды ма? Сіз қозғалған ба? Біз қозғалды, бірақ бізге ешқандай ештеңе де болған жоқ. Жаңағы әйелі болған, ол қазақта жоқтайтын адам бар ма енді осы? Жоқтайтын адам енді туғанымыз бәріміз осы жақты келіп алғанбыз. Тек қана бір ғана. Жоқ, мен жоқтаушысы ретінде. Иә. Ол жақта жоқтайтын адам жоқ, сен жоқтап отырсың ғой. Иә. Сол үшін сен жоқтап отырсың ғой. Иә, мен жоқтап отырмын. Үш адамсыңдар. Иә. Енді бізде қазір мынау осы арзанушы кісілердің ішінде өте маңызды, қазір мен берейін, қалып қалмасын деп айтып отырмын ғой, жаңағы ұлттың қаймақтарын, жаңағы мәдениетке насихат кіретін адамдардың ішінде өте маңызды екі адам бар. Біреуі Қалысбек бабам, және біреуі Қарапаның мамасы келіп отыр. Екеуі де Қытайда өте білікті, мысалы Қарапа өте білікті мұғалым болған, ішкі Қытайдың өзіне сабақ берген мұғалым, өте әнші, жаңағы мықты болған. Қалысбек бабам композитор болған, оның әндері интернеттен, сіздер интернеттен жаза алыңыздар Қалысбек бабам деп, сондай керемет әндер шығады ол композитор. Осы екі кісіден бастайық қазір. Мен атым Кәмәтән, әкем аты Тоқтамұрат Кәмәтән. Мен сол Санжы облысынан, Санжы ауданынан келгенмін. Балам Қарапа Насиолла, ол 86 жылдың тумасы болған ол балам. Санжы облысы екінші орта мектепте мұғалім болған, сол мұғалімдік қызмет істеп жүрген, сол баламды ұстап кеткеніне әзір 10 ай болды. Не себепті ұстағаны белгісіз, енді сол баламның шығуына осы ата жұрттың осы келіп отырған бәрінің көзі жасты, көкіректерінде уайым бар, барлық халықтардың көпшіліктің тілегі қабыл болса екен. Сол Қытайдағы барлық қазақтың қыз жігіттері барлықтар аман есен шығып бәрінің арызы орындалса екен деген тілегім бар.
lagerlerge adam çıkkında öyle toxtamadı degenimizdin en bir dalili faktisi osu qarapa mi ustalgan närin 10 ay boldu. 10 ay boldu onlar. Bugün Sıxan baban Келиңиз Қалысбек бабаның туралы негізінде арнайы өзіне бір конференция ұйымдастыруға болады. Осы Қазақстандағы белді азаматтар қаржы шығарып осы жігітті көтеруге міндетті деп ойлаймын. Мықты композитор. Сәлеметсіздер ме көпшілік? Мен Құмыспан бабаның қызы, қазір Қазақстан азаматы. Мен арыстан жұмашы. Қалысбек бабаның ұлы бауырым Санжоғысы Cemsar Adan'ın kurğunu hazır 2019 yılı 12 ayın 3 günü Kazak Muğu degen ölen okulu degen sılta men sutara ketti. Bağırım dektor, enchi, kompozitor, 60'dan astama enin aktoru. Tekşesi var. Sol günler aktan tekşesi var. Jeke kasipker bolgan Ürümjide. Hazır Ürümji türmesinde. Енді бір арыстан жүрген осы бауырымның балызы болы, туған балызы. Ол дөрбілжінің адамы. 1990 жылы 2 айдың 9 күні туылған. Ұсталған уақыты 2018 жыл 7 айды ұстап кеткен намаз оқтық деген сылтаумен. 8 жылға сотталған, қазірге дейін шықпады. Енді бір отбасынан 3-4 адам ұсталған өте аянышты бір отбасына жасалған қырғын сол кісінің дәлелі ретінде Аматай аға келіңізші Сержан ағаның жездесі. Ассалаумағалейкум жиналған мұңдас аға бауыры көріс болған бәжінге қазақтарыңыздар. Сәлем. Менің 2018 жылы 8 айда екі інім, бір қарындасым, бір келінім төртеуі ұсталған. Бастапқы бұларды саяси лагерьге алып кеткен. Содан 2019 жылы 8 айда бұл төртеуін алдын 14 жылға, артын 11 жылға кесіп жүрген. Өзінің тамақ жазасына. Енді бұл төртеуінің ешқандай діни қимылға қатысқан, не болмаса басқадай үкіметтің заңына саясатына қарсы келген жері жоқ. Ал енді бұл қалқараға Қытайдан Қытай тілін үйретеміз, өнер үйретеміз, олардың ана идеялық жағынан артамыз деген ойменен ұстадық деп, әлемі үйрену ортасын құрдық деп жариялады. Бірақ менің бауырларым болсын, мейлі қарындасым, мейлі келіндерім болсын, Қытай тіліне жеттік. Қытайша оқыған, олар алды бухгалтерлік кәсібі, агроном, медсестра, барлығынан алған немене дипломдары бар, кәсіпке де жетті. Ал діні ешқандай қимылға қатыспаған, сонда оны не үшін ұстайды? Қазірге дейін идеямызды өтпейді. Сондықтан мен оның туған ағасы. Туған ағасы бол себебімен арыздануға құқықтым деп арызданып жатырмын. Бұл арызды тоқтатпаймын, соңына дейін жалғастырамын. Қытайдағы бір қазақ түрмеден шыққанға дейін, барлық шығып болғанға дейін арыздануға қатысамын. Интернетте Сержан аға туралы неше түрлі ақпарат тақырып жүреді ғой, дүнген екен, мынау екен, мынау екен деп. Сержан ағаның тікелей өзі әулетінен қандай зардап шегіп отыр, 3-4 адам бірақ ұсталып отыр. Сержан осы жұмыспен, осы күреспен айналысқанының бір дәлелі ретінде міне қаншама қытайшылдардың Сержанға қарсы сөйлеп жүрген надан ақымақтардың аузын жабатын нақты дәлел факты осы. Мында міне жерде 17 адамға арзан, 18 адамға арзан келген жігіт бар екен. Ассалаумағалейкум, нағыз ата жұртқа ұйымына көп-көп рахмет. Мына жерде мынау менің бауырым болады, Аяз Матай. Мен Ануар Өркен, Қазақстан азаматымын. Мына бауырым 2018 жылы 6 ақпан күні 15 жылға сотталып кетті. Еш себепсіз террорист деген жалаумен. Мынау сонымен бірге сотталған балалар бәрі бірге араласқан, бәрі бірге оқыған класстастары. Класстастары, аттарын айтып беремін.
Bu yerde Ayaz Matay 15 yılga sotталды. Жанат Бексултан 15 yıl. Наурызбай Ызбасар 23 yıl. Bu жигит молда болгон. Бекен Ержмаулы 19 yılга. Баяшат Айдаулетулу 15 yıl. Багдат Көксубай 15 yıl. Мукият Өжебай 15 yıl. Тілебалдын Мәлігіл 15 yıl. Төлеубек Медетханұлы 15 yıл. Сексенбай Ермегұлы 15 yıl. Жеңіс Нұр Майданұлы 15 yıl. Ерғанат Тазанұлы 15 yıl. Нұрзат 15 yıл. Бақтыбек Қадырақынұлы 15 yıл. Болашақ Тұрсынбек Қалиұлы 15 yıл. Ерзат Ықанұлы 15 yıл. Алтынбек Еминжанұлы 15 yıl. Осы жігіттердің бәрі 15 жылдан сотталған, жаңағы молда жігіт бәрі құрпада болған. Солар молда жігіттен уағыз айтқан, ондай негізі ол жігітті өздері оқытып, жаңағы білім асырып, ауылға келіп молда қып қойған. Осы жаймен келіп тұрмын, бұларды Қытай үкіметінен шартсыз босатуын талап етемін. Бәрі жазықсыз, ата-анасы күтіп отыр. Менің бауырым жа Аяз Матайдың анасы осы жақында қайтыс болып кетті. Жылап-жылап көз көрмей қалды уже. Сонымен ауырып қайтыс болды. Сіздерге рахмет. Кездес, мынау жақындарын іздеген кісілер куәліктен өтіп алайық. Содан кейін жайымен туралы болады. Сәлеметсіздер ме? Қалдарыңыз қалай? Есімім Шалқар болып, Қазақстан Республикасының азаматы. Мен әпкем іздеймін. Есімі Нұрбек қызы Гүлзия. Бұл кісі 2017 жылы наурыз айында лагерге түскен. Жанында Жұмагүл қызы, Әсет қызы Жұмагүл деген әпкеміз болған. Осы екі әпкемізді лагерге алып кеткен. Лагерге алып кету себебі телефонда белгілі бір сөйлеттің болуына байланысты, уағыздарының немесе басқа да болуына байланысты лагерге түскен. Содан кейін, үш айдан кейін түрмеге алып кеткен. Ол кісілер түрмеге алып кеткен кезде қайда кеткенін немесе қайда болғанын білмеген. 2019 жылы ата жұртқа келіп, ата жұрттың видеоларын көріп арқылы арызданып, бір екі айдан кейін ол кісі жайлы ақпарат білдік. Ол кісіні Құлжа қаласы әйелдер түрмесінде екенін естідік. Қазіргі күнде әпкеміз 13 жылға сотталған Құлжа қаласында. Ол кісімен туысқандары кейде бір сөйлеседі, немесе дұрыс жауап ала алмайды. Соны айтқым келеді, сіздерге рахмет, ата жұртқа рахмет. Тұрсынұлы, рахмет деп келіңіз. Мен Тұрсынұлы Рахай, Қазақстан азаматының әзіргі таңда. 2017 жылы үшімізбен Қазақстанға көшіп келгенбіз. Жолдасым сол жылы 5-ші айда Қытай еліне барып, ұсталып, бұл пенсионер 36 жыл Қытай елінде астық саласын істеп пенсияға шыққан. Мен 34 жыл қызмет істеп мұғалім болып пенсияға шығып, екі баламыздың артынан келгенбіз 17 жылы. Содан жолдасым қайта барғаннан кейін үкімет ұстап апты. Міне 5 жыл болды мен жолдасым түрмеде жатыр. Еш себепсіз. Даңқпен пенсияға шыққан көп мәрте облыс қала дәрежелі ұлығары болған астық саның директоры болған кісі не себептен ұстады біз білмейміз. Намаз оқуды дейді. Намаз оқыса Қытайдың заңында бар. Әрқандай бір Қытай азаматы дінге сену еркіндігі және сенбеу еркіндігі. Бұл бір. Бұны не сену еркіндігі заңда бар нәрсе. Сондықтан менің жолдасымда ешқандай қаталық жоқ деп танимын. Сонда үкіметтің тез арада жолдасымды жіберіп беруін талап етемін. Тағы біреу бауырым, Кішәкемнің ұлы Кенжебек. 2017 жылы жайда Қазақстанға келіп 15 күн тұрып қайта кеткеннен кейін 10 күнге жетпей ұстап алып 10 жылға сотта кеткен. Қытай елінде ешқандай заңымыз болған қарапайым бір шаруашының баласы. Ешқандай заңға қайшылық іс істемеген бала Қазақстанға келдім деп ұстады. Қазақстанға келген қазақтың барлығын ұстады. Екі бет кейсін деп. Сондықтан Қазақстанмен жұңғы бір белдеу, бір жолдағы дос, экономика әріптесі тұрып, не үшін Қазақстанда қазақтар келсе ұшқары идея болады, не үшін ұстайды. Менің жолдасым ұшқары идея деп намаз оқығын деп пәле жауып 10 жылға соттап етіпті. Сондықтан жұңғы үкіметіне жолдасымды және бауырымды жазықсыз кеткен. Бұлардың құқығы қатты тапталған. Құқығы тапталып отыр жұңғы үкіметінің өз заңына өзі басып отыр. Сондықтан тез арада осы ұсталған өрімдей жастарымызды адамдар
отбасынан қанша адам ұстаған жоқсыз? Ардақ апамыз бар. Міне. Мынау менің балам Ерболат Мұхамедқалиұлы. Мен Арбалатай ауданы, аймақ Қоқсар ауданының адамы. Намаз оқыды деп 17 жылға соттап жүрді, әзір жиғуда. 5-ші айдың бірі күні келдім, үйде неме магазин ашасына көшіп кеттім. Қызым ашып кетіп кетті. Сол келініме барып, сен арақ пен темекі неге немене сатпайсың депті. Сол мен келінім айтыпты, мен сіздерге әрден басын болдыңдар мені. Күйеуім жоқ деп бастасыңдар ма, арақ кештеп жинап отыратын менде күй жоқ. Десе айтады, сенің идеяң әлі өзгермепті, сен көресің деп айтып кетті. Сол менен келінім үстінде жылап, қызым осында болатын, қызыма телефон ұрыпты. Мен үстіге алып кетсе, ана екі бауырыңызға ие болыңыз деп. Сол менен мен бар бауырым, балам бір үлкен балам келді, кіші балам. Қызым бар үшеуміз, үш жақта да Қытайдың өмірін берді бізге. Сонымен түс көшейін телефон ұрттық алмай қойды. Сол түстен кейін біз ауылға кетіп қалдық. Қызым айтады, кешке жақын келіне әлгі Қытай немене сұрап кепті дейді, кешірім. Біз қателесіппіз, болды арақ пен темекі сатпасаң қой, өз жұмысыңды істей бер деп айтыпты. Міне осы 5-ші айдың бір күні болған нәрсе. Әлі күнге дейін бар тұр. Мынау бауырым Ұманбек Қайырханұлы. Екі досым одан жығылып қалып, неменеге апарған ғой, Толдырқанаға. Сол жерде бір ұйғыр келіншек қытайша сөйлеген, сол сен қазақ деп қытайша сөйлегеніңде ана адамды құтқармайсың ба десе, соған 14 жылға соттап жіберген. Біреу екеуі де әзір жиқуда. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Зейнебе қызы Тұрсынхан. Менің арызданып отырған адам мына кісі Құлжа ауданы Әулие ауылы Құлысты қыстағының тұрғыны Рысбергенұлы Дүйсен. 1977 жылы 10 айдың 20 күні туылған. Бұл кісінің ұстап алып әкетілудегі себебі тек қана намаз оқыған, мешітке барған, басқа ешқандай кінәсі жоқ. Өте түзу жақсы адам еді. 2017 жылы 3 айдың басында ұстап 17 жылға соттаған. Енді осы кісіні Қытай үкіметінен шартсыз түрде босатсын деп талап етемін. Мен Пикамал Кәкен қызы, қазіргі таңда Қазақстан азаматымын. Жолдасым Әділғазы Мұқайұлы Қарамай қаласының тұрғыны. Қытай үкіметі өзі 2016 жылы біздің осы Қазақстанға келуіне өзі рұқсат берген. Қатаң тексеруден, шекарадан өткеніміз. 2017 жылға келген кезде Қытай үкіметі өтіріктен алдап менің жолдасымды алдап шақыртқан. Бұрынғы жұмыс орнынан пенсияға шығып кеткен. Сондай болса да сол идараға келіп кеп, бір жиын бар, сол жиынға қатынасуың керек, егер қатынаспасаң пенсияңды тоқтатамыз деп алдап шақыртып, шекарадан осы Қытай шекарасына барысымен сол жерден ұстап әкетілген. Артынан сұрастыруымда жолдасымды, Қазақстанға неге барасың, үйлену тойында неге арақ шарап құймайсың деген өтірік жаламен, терроризм деген жаламен 9 жылға соттап жіберген. Қазіргі таңда күйеуім Шығыз қаласының түрмесінде. Мен әкемді көрмегелі 5 жыл болды. Әкем мен 2 жарым жасымда әкем кеткен. Мен әзір 7 жасқа толдым. Қытай менің әкемді жібер. Мен әкемді сағындым. Сәлеметсіздер ме, көпшілік? Барлықтарыңыздың тілектеріңіз қабыл болсын. Мен Мұхамедқан қызы Нұржауыр, 72 жылғымын, Қазақстан азаматымын. Қазақстанға келгеніме 20 жыл болды. Менің арыз беру себебім ағам Мұхамедқан Мұқит 67 жылы 7 айдың 25 күні туылған Қытай азаматы. Менің ағам Қытай Халық Республикасы Санжу облысы Шығызы Мұнай алабы Фукан қаласы Юсы микрорайон 81-ші үй 1-ші пәтерінің тұрғыны. Куәлік нөмірі 65-23-261-96-70-725. Аға 1987 жылдан 1997 жылға дейін Қытай халқына адал еңбегін маңдай терін сіңірген азамат. Сол жұмыс барысында 97 жылы ағам мұнай алабында қолына темір түсіп,
sol kolumun 5 sausağından ayrılgan, özü solakay bolatın. Sodan ağam 3-cü dereceli mügedek 1997 yıldan beri pensiyaga çıkan jarımjan adam bolatın. Ağamdı 2017 yıl 9 ayının 24'tü eşkanday belgisiz sebepmen ustap aketken. 2018 yıl 7 ayının 8'inde ağamdı bir jol namaz okudu degen sıltaumen 12 yılga sotaldı dep ötürk sot aşıp ağamdı urup soğup alıp ketken. Sonu körgön jaŋız bawurum hazır jürek talması bolup kayta kayta jığılıp Kıtayda awurum bolup çeşem bıltır 6 ayının 18'inde kaytıs boldu. Hazır men osı Kazakstan'da jaŋız ağamdı izdep jatırmın. Ağam Kıtay Kalık Respublikası Le Kazak Aptonomiyal Oblısı Sanjı Oblısı Fukan Kalası'nın türmesinde çatır dep estidim. Türmenin nömürü 09-94-32-80-366. Ağamın eşkanday jazığı jok, tek kana bir jol namaz okudu degen sebepmen alıp ketken. Ağam eşkanday zaŋın buzuuçılıkpen aylansıkan emes. Sol üşin men bütkül adam zatınan halkaralık uyumdan barlık adamın hukukun korgaytın zaŋınan bärinen ağamın tez arada Kıtaydın lager türmesinden bosap çıkıwına ümit etem sizlerdi. Сәлеметсіздер ме? Мен бақытты нұр болам. Менің арыз беру себебім менің бөлгенім Болат Қастерұлына. Ол 2000 жылы 3 айдың 20-сы күні дүниеге келген. Ол Тарбағатай аймағы Шағантоғай ауданы. Тарбағатай ауылында Тарбағатай аймағы Шағантоғай ауданына Жек қалашығында дүниеге келген. Оның бар айыбы Қазақстанның ақыны Дидар Камиевтің бір өлеңін тыңдап оны әлеуметтік желіде таратқаны үшін 15 жылға сотты отыр. Бірінің жалғыз ол еді. Қазіргі таңда ата-анасы қазір ауруханада жатыр. Жүрек талмасына ұшыраған. Мен әдімнің тезірек отбасына оралуына. Отбасына оралса екен деп тілеймін. Сәлеметсіздер. Қабыттарымыздың осы лагерде жатқан туыстарымыз, бүкіл қазақ Қытайда лагерде жатқан немесе лагердің сыртына барлық қазақтың отанға аман-есен оралуын тілеймін. Мен өзім Алтай аймағы Қаба ауданынан болам. Есім Ғанибат Қабидолла қызы. Туған інім, үлкен бауырым Жеңіс Қабидолла ұлын 2017 жылы үйінен қылмыс романы шықты, қазақшыл идеясы күшті деген сылтаумен 12 жылға соттады. Артында 2 қыз, 1 ұл, 3 баласы бар. Мен осыдан бұрын арызданғаннан кейін менің анамды 2 күннің бірінде күн құрғатпай күнде сақшыға сүйреп, ол кісі өзі жүрек ауруы, жоғары қан қысым, сондай ауруларға шалдығып, қазір жүруге қалы жоқ, маған тіпті сөйлеспейді. Енді көрші маңай достарым дегенмен адам болғаннан кейін адамның әдіс амалы таусылмайды ғой, әдіс амал деп сөйлессем. Ол қызды көргім келмейді, менің ондай қызым жоқ. Біздің партиямыздың саясаты жақсы, бізге тыныштық керек деп менен қазір уайс кешіп отказ жасап отыр. Себебі отарға деген қысымның күштілігінің қаншалықты, қандай ана қиырда жүрген мен сол кісінің жалғыз тұяқ қызымын осы жерде. Қандай ана мен көрмегенде анамды тұп-тура міне биыл 6 жылға аяқ басты. Қандай ана өзінің баласынан осындай отказ береді. Мен ол кісінің қазіргі негізгі ең үлкен баласымын, арқа сүйерімін, әкем қайтыс болған. Ананың баладан жеруі ахиретте ғана болады деп естейді ғойымыз қиямет қайымда мұсылманшылық жолмен айтқанда. Ақыр заман болғанда ана баласына қарамай еміз отырған баласын тастап қашады дейтін. Енді қараңыз, қазір мына бейбіт заманда осы Қытай үкіметінің қысымының қаншалық дәрежеде жоғары екендігін, ана менің туған анамның денсаулығынан айырылып туған бауырымды іздегендігім үшін туыстарым, менің енді бір сіңлі бір бауырым бар, сол анам, осылардың барлығы міне қазір менен отказ беріп отыр. Рахмет сіздерге. Ассалаумағалейкум. Осы келіп отырған көпшілік жаңа ата жұрт па? Нағыз ата жұрт мүшелері.
Мен бажам магорун деген, яны самсамачады исма исма деген. Осы кисини арзалам. 1967-жылы 7-28 болган азаматтык номери 65 турмуш жемиш. 1967 07-28 13. Шинжан Бурултабай ауданы Жетирал ауылы Сансызбай Көптүрөк кыстагы 23-чү аулада турат. Сол кыстак мешитин Кытай өкмөтү заң бекитип, айлык тагайындаган имам болот. Осынын алдында атышка 3 ирет арыз берген. Биринчи ирет арыз бергенде менин тууган туугандарым ар бетте жаткан сол кыскан. Экинчи ирет арыз бергенден кийин аларга көрсөткөн кысымын азайтты. Бирок бусунун кээбир материалдарын алам деп отурмун Оспажанын. Yani benim kolumda sottum, son bu hükümün kağızın temeli bakıtı var. Bu bacam 2017-2018 ayının 23. günü, 3. günü sayısı yürüyün lagerini alıp getirdim. 2018-2011 ayının 22. yılı cazı sıktırdı. Bunun ekstralizm bütüvçü, deyip cazamen 10 yılga sottal, onun yakal aşağısını ayıp salgan. Bağınadan başka arz devçileri de ayıp jatır. Жалгыз казаккан эмес, уйгур, тунган, одан кийин татар өзбек катарыз тартасындай кысымга жаткан сонун бир дарыя ретинде мен мына кадамдарды салып отурмун. Ошол жолу чыкпаса, эми калкак сотко бермекчимин. Яны калкак кысым укук коргоо уюмуна калкак сотко мүмкүнчүлүк берип, оган дайындалып жатырмын. Рахмет. Ассаламу алейкум көпчүлүк. Жогорту менен бүгүн азаматтарыбыз мен Kıtay ile Toğustarov'dan geldim. Özüm Toğustarov'da tuğuldum. Benim kızımla Bazarkul 76'lı 6'lı 27'si gün tuğulgan. Sizge de aittim de ötken. Sonra benim yine 2017 yılı lager getirip ettim. İstikabarda 12 yılga soktaldı deydi. Bunun çıkanda künesi yok. Biz getip bakandan geyin. Bir жагы зидияттын, бир жагы сол Кытайдын кысым менен намаз окуду. Әкелери, чечелери Казакстанга кеткен, барып келди, анамдын себептерин өстөлгөн. Осуну осу кысымдан куткарып, элибизге, жутумузга кайтарып берүүнү үмүттөйм. Я менин арыз берүү себебим Санжо облусу Түтүбүй ауданында туулган жездем Мажимше бул тутунган өзү менен бирге туулган апекем Мухият Мурсал кызынын күйөө болотун сонун эч себепсиз 1917 жылы 15 жылга соттоп жиберген. Мен сол боюнча арызданып турмун, согон арызданамын. Суреттин мынау буйругу түшкөн сүрөтү. Мынау бурунгусу болот, осыдан 2017-ден баштап арызданып жүргөнбүз. Азыр эч кандай себеп жок, эч кандай не жок. Энди каршы жактан биз бул адамдын не болду деп сүйлөшсөк, апекебиз эч кандай не айтышпайды. Сен осыдан бир жыл мурун арызданганыбызда бул адамды 8 ай сүйрөлөптү. Сен неге арызданат, туускандарың о жакта арызданбоо керек? Осу менен азыр bir telefon uzmanda bu kişiden telefon alamaymış. Sebebi uzmandasa basıp ıslayı veredi. Ütkönü üydü bizde ne koyulgan deydi. Ağzımızda kapak sonday köp söz söyletmeydi. Assalamu alaikum barıklarınızda. Men Tarbaga de Tola Odanı bir adamım. Sol 2019 sol Kazakstan'a köşüp berip osu Kazakstan azamattığına öttüm. Menim atam men apam menmen birge köşüp kelgen. 2 айдан кейин Кытайга кайта барган. Бул кыз пенсиондор 2 айда бир келесин деген. Сол боюнча барган. Барган соң чек арада паспортторун тартып алган. Сол бетти бермей, осылай жибермей отур. Бул жибермеу деген себеби менин апекем баласы экөө Нургөлдө. Нургөлдө окутууга барган Кытайга. Содан алардын телефонунда WhatsApp бар деп 2 жылдай түрмөдө жатты. Түрмөдөн чыккан соң, сол менин атам менен апам барган соң, сол кишилердин кесели деп паспортторун бермей, осылай жибермей отур. Ол төртөөндө да бастарында үй жок. Сол жерде үй майлап жатыр. Осылай келейин десе, паспортторун колдоруна бермей, жибермей отур. Мен Кытай Коммунисттик партиясына осы кишилерди чарсыз түрдө паспортторун колуна берип, Казакстанга жиберүүнү өтүнөм. Ассаламу алейкум көпчүлүк. Айтып жатабыз. 90 ауыз сөзүн толуктай түйүнү бар дейди го. Биз жаңы айтканда
саяси партия болуп курамыз дегенimiz ол жалпы дүйнөдө казактардын камы үчүн әрине. Ол бир экинчиде биздин Чыгыш Түркстандагы баарларыбызды куткаруу аракетибиз жалгаса берет. Ол бүгүнкүдөн күчөймөсө Әсіремейді, оны біз ешқашан тоқтатпаймыз. Қытай коммунистері зорлық зомбылық жасап жатқаны, өзінің заңын өзі аяққа таптап жатқан жаңа бұл жерде куәгерлердің барлығы да айтты, оны біз әкеліп алып, сен соны айт деп аузына сөз салып отырғанымыз жоқ, немесе қаржы береміз, немесе басқа да қыспап көрсетіп отырғанымыз жоқ. Сол кісілердің өздері немесе жақындары шынымен де Қытай коммунист партиясының қорлық көргенін соң барып айтып отыр. Жаңа әуел көжастарына еріп келгенін көрдіңіздер. Енді Қытай коммунистері осы халықарадан қысым түскеннен кейін сығымдап қазақтарды жіберіп жатыр. Жұма сайын бірнеше адамды шыңды байландырып жіберіп жатыр. Біріншіден Қытайлар бұндай жылдамдықпен жіберетін болса, Шығыс Түркістандағы бауырларымыз ешқашан толығымен азаттыққа шықпайды. Оған олай мындай қарқынмен болатын болса, онда ғасыр керек болуы мүмкін олар толық азат болуына. Бұл жеткіліксіз біріншіден. Екіншіден баратын Қазақстанға барам деген адамдарды амалсыз түрде жіберген күннің өзінде де бізбен Алматы мен Қорғас шекарасынан асып тіпті жаяу асып келе салатын шекарада жаяу ғана өтіп келе салатын жерде тұрса да ол ішкі Қытайға Чыңду қаласына апарып отырып айландырып отырып ең соңғы тиындарын қағып қалу үшін осы жаққа қалтасында ақшасы жоқ келу үшін істетіп отыр. Яғни ол жерде де тағы да жіберген қазақтардың өзінің қалтасын қағып онда да экономика жақтан соққы беріп отыр. Сондықтан біз Қытай коммунистік партиясына бүгінгі 96 сөздің толықтай түйіні Қытай коммунистік партиясына ескерту жасаймыз. Себебі неде? Қытайлар 99 жылы Фалун Гонгшілерді қырғындады. Ол кезде оған жауап берген жоқ. Тибеттерді қырғындады. Тибеттерді де халықаралық дәрежеде көтерілген жоқ. Одан кейін ұйғырларды қырғындады. Олар да тиісті дәрежеде қарсылық көрсетілген жоқ. Бірақ қазақ Тибет емес, қазақ ұйғыр емес. Қазақ Оспан батырдың, кешегі үш аймақтың көрсіндегі батырлардың, мысалы Акбар Сейіттердің, солардың ұрпақтарымыз, біз солардың ұрпақтарымыз. Біздің ұстаған жерде қолымыз қалады. Біздің осы күресіміз соңына дейін жеңіске жеткенше жалғасады. Себебі біз күрескер ұлттың ұрпақтарымыз. Біз Қытай Коммунистік партиясы өзінің саясатын тоқтатып, біздің бауырларымызды толығымен азаттыққа шығарса, тоқтаймыз. Егер де қасар затын болса, біз соңына дейін күресуге дайынбыз. Және одан қорықпаймыз, біздің соған сеніміміз камыл. Біз жеңіске жете аламыз. Қытай Коммунистік партиясын біз жеңе аламыз. Себебі біздің қазір Назарбаевты бүкіл әлем таныды. Біздің берген айғақтарымызды осы қалай жылдан бері тексеріп қабылдайтын болса, бірнеше жылдан бері біз берген айғақтарды халықаралық ұйымдар тексерусіз тікелей қабылдайды. Себебі біздің ешқашан өтірік айтпайтынымызды, өтірік қоспайтынымызды бүкіл әлем білді. Қазір біз күш алдық, былайша айтқанда. Біз енді сенімдіміз. Біз жеңіске жете аламыз. Және де Қытайдың шектен шыққан зұлымдық өз саясатын өз аяққа таптап отырғанда бүкіл әлемнің көзі жетті. Оған тағы да дәлел. Осы айдың соңында Біріккен Ұлттар Ұйымының адам құқықтары жөніндегі комиссиясы Қытайға барып осыны адам тексеру жүргізбекші. Осының өзі біздің жеңісіміздің алғашқы қадамдары. Біз жеңіске жете аламыз. Тек қана Қытай Коммунистік партиясы өзінің саясатын тоқтатпаса, тек қана жеңу арқылы ғана тоқтатамыз. Жақсы.